Сіз үшін 12-де жетсеңізші. Бастаймыз ба? Келіңіздер. Көрініп тұр ғой, экран? Мына маркерлерді тексерейік. Бәріне кейбір кездер жарықтан болғаннан кейін. Көріне ма жасыл? Мен әртүрлі сызғанды жақсы көремді. Көрінеді ғой, болды, мынаны терексіз. Көрінеді ғой. Тамаша, даусым естіледі ғой. Болды, кеттік онда. Менің әріптесім айтқандай, Ғани, менің атым Мәлік Мұсабеков, өзі Алматыдан болам. Кішкене өзімді таныстырайын, неге мен бұл жерде тұрмын. Жалпы тренингтерді 2012 жылдан бастап жүргізіп жатырмын. Кезінде Даму қорды естіген шығарсыздар. Даму қор, Атамекен. Сол жақта мен осы кәсіпкерлікке байланысты тренингтерді жүргіздім. Кезінде өзі бүкіл Қазақстанды аралап шықтым. 1000-нан астам тренинг өткіздім бүгінгі таңда. 10.000-нан астам оқушым бар. Жалпы. Мен айтпақшы, қаржылық сауаттылыққа қалай келдім? Мен өте көп кәсіпкерлермен істедім. Ең несі, менікі кіші кәсіпкерлер, малы бизнес дейді ғой, солармен көбінесе жұмыс істедім. 80% солармен. Менің байқағаным, олардың бір үлкен қателігі қарапайым өзінің ақшаны басқара алмайды. Содан жаңа біз айтып кеттік, қаржылық сауаттылық шынымен де бізге өте төмен. Енді ресми статистика қарайтын болсақ, 30% ғана сауаттылығы бар адамдар. Неге мен бұл тақырыпқа келдім? Негізінен бұл тренинг 2 күндік. Мен сіздерге бүгін ең нұсқасын, ең тәтті дейді, соларды ғана берем. Мында өте бір күшті сөз бар. Неге мен бұл тренингке ниеттім? Ұлттың өркендеуі әрбір азаматтың қаржылық әл-ауқатына байланысты. Қалай ойлайсыздар, солай ма? Егер әрқайсымызда ақша болса, мемлекет дамиды, солай ма? Солай ғой? Мен ең бірінші алғашқы сізде ұсынысым, мына кітапты оқыңыз. Әсіресе балаларыңызға оқытыңыз. Вавилондағы ең бай адам. Бұл жерде ақшаның басқарудың негізгі құралдары берілген. Бүгін көп есептейміз. Миыңызды бүгін жарамын. Өздеріңіз көресіздер. Мынандай қарапайым сіздерге сұрақ. 2 қосу 2 көбейту 2 қанша болады? 2 қосу 2 көбейту 2 қанша болады? Қарапайым 2-ші класс. 8. Сіз қалай ойлайсыз? Сіз қалай ойлайсыз? 2 қосу 2 көбейту 2 қанша болады? Сіздер? Сіз қанша ойлайсыз? Сіз қанша ойлайсыз? 16. Сіз? Қанша ойлайсыз? 2 қосу 2 көбейту 2 қанша болады? 2-ші класс. 8 ба? Неге 8? 6 болмай ма? Неге 6 болады? Дұрыс жауабы 6. Заң бойынша не болу керек? Бірінші көбейту ғой, есімізге математиканы түсірейік. Балаларыңыз уже бітірген шығар, 2-ші класста ұмытып қалған шығарсыңдар. 6 болады, солай ғой? 8 емес. Ал неге 6 болып шықты? Да, потому что есть өзінің нелері бар, ережелері, заңдары. Солай ғой? Бұл неге мен сұрақты айтып отырмын? Мына қаржылық сауаттылықта өзінің ереже заңдары бар. Егер сіз солармен істесеңіз, бізде көбінесе өкінішке орай халықты қалай есептейді? 2 қосу 2 көбейту 2 тең 8. Содан қаржылық жағдайлары мәз емес. Мен сіздерге бүгін Америка ашпаймын. Мен сіздерге айтатын нәрсе бүгін сіз білетін нәрселік. Бірақ өкінішке орай көп нәрсені менің байқаған, біз бәрін білеміз, бірақ түк істемейміз. Мен мына тренингтерді жүргізіп, өзім 2 сөз байқадым. Біз бұлай жалпы мемлекет ретінде бұлай дамитын мемлекетпіз. Келісесіз ба? Бірақ мен кішкене қалжыңдап айтам, бірақ олар 2 сөз өте терең. Соған бізге бөгет болатын 2 сөз. Неге біз бұлай дамымаймыз? Баяу дамаймыз. Неге? Қалай ойлайсыздар? Қандай бізге 2 сөз бөгет болады? Жылдам дамуға. Қалай ойлайсыздар? Бірінші сөз ол, бізде не бүтпейді ешқашан? Сылтау бүтпейді.
Қазір мысалы кім кешігіп қалады, сұраймыз, неге кешігіп қалды? Сылтау болады. Будильник істемей қалды, анау болмай қалды. Мен ешқашан кінәлі емеспін. Адам сондай, Екінші сөз ол, мына біздің тақырыпқа жұмайсың ба? Келіңіздер. Бүгін сіздермен жұмаймыз ба? Бұл кішкене қалжыңда, бірақ қаржылық сауаттылығымыз. Бізде көбісі не істейді? 2 + 2 көбейту 8 деп есептейді. Өздеріңіз бүгін ақшаңыз дейсіз. Сіздер барлықтарыңыз миллионерсіздер. Болғансыздар. Бірақ ол ақша қайда? Соны іздейміз бүгін. Соны дәлелдеп. Кішкене теория болады бізде. Қаржылық сауаттылық жалпы дегеніміз не? Қазір 10-15 минут кішкене теория сізді сабаққа кіргізеймін, сосын есепке көшеміз, көп есептейміз. Қаржылық сауаттылық жалпы қалай ойлайсыздар? Ол не? Қаржыны қалай басқару? Қалай жарату керек? Біздің жақсы көретін сөз ғой, жарату. Қараңыздар, отбасылық бюджет есепке алу. Мен де кеше әріптестермен сөйлестім, өткен жолы біреулер сұрады, сен осы Майлик қаржылық сауаттылықты бір сөзбен айтшы. Мен ары бері ойланып, сен ойладым, жалпы бұл енді есеп. Есепсіз нәтиже болмайды. Келісесіз ба? Сіз мысалы өзіңіз кәсібіңізді, егетін нәрселерді есептемесеңіз нәтижелі боласыз ба? Солай да ақшаны. Қаржылық сауаттылық бұл ақшаның қалай жұмыс істейтінін, оны қалай табуға және көбейтуге болатынын нақты түсінік. Сіздер қазір өздеріңше көп нәрсені дұрыстап істейсіңдер. Бұл қалай? Тамақпен айтайын. Сіздер барлықтарың мүмкін тамақ пісіре алатын шығарсыздар. Тамақ пісіре алмайтын шығарсыз. Жалпы, ал сізге рецепт берсе, тамақ пісіре аласыз ба? Кім рецептпен тамақ пісіре алады? Бұл мен сіздерге беретін нәрселер рецепттер. Яғни қалай ақшаны басқарудың негізгі құралдары. Бұл кішкене оқымай қояйық. Жалпы жеке қаржылық жоспар, бұл алдын ала не істеу? Жоспарлау. Жоспарлау жалпы керек па, керек емес па, қалай ойлайсыздар? Кім жоспарлайды? Қанша уақытқа жоспарыңыз бар? 1 жылға? Сізде қанша? Баста, да? Баста есептелмейді. Вот, по сезонам, да, согласна. Но в голове, да? Но в голове же, да, вы планируете? На бумаге планируете? Вот. А надо желательно на бумаге. Давайте кішкене теория өтейік. Мынандай 4 не бар? Қаржылық жағдай бар. Қаржылық шұңқыры, қаржылық қорғаныс, немесе қаржылық қорғау, финансовая защита. Әрқалай әртүрлі аударады. Қаржылық тәуелсіздік және қаржылық еркіндік. Кім қай жерде өзіңді сезінеді қазір? Кім қай жерде? Қазір формулаларды көрсетем. Өздеріңіз кім қай жерде өзіңді сезінеді? Сіздер қай жердесіз? По ощущениям, сезім. Қай жердесіз? Кім 4-те болса, осы жерде отырмайды дейді. Давайте формулаларды қарайық. Бұл жерде менде кейбір жерлер мысалдар не болады? Тұрақты жұмысы бар адамдар, бірақ сандар көңіл аса аудармаңыз. Қаржылық шұңқыры сенің шығындарың табыстардан көп және қарыздарың бар. Бұл яғни қаржы. Яғни сенің ақшаң табыс түседі, бірақ ол 0-ден төмен. Немесе минус. Бұл қаржылық шұңқыры. Келесі қаржылық қорғаныс дегеніміз сенде кем дегенде 6 айлық. Мысалы, сіздер білесіңіз, орташа айлық табысыңыз жылдық. Енді орташа айлық табысыңыз, мысалы 100 мың дейік, 200 мың. Сол кем дегенде 6 айдың несі бар? Резерві бар. Бос ақша түрінде. Депозитте ма, үйде ма, бір жерде ол тұр. Қаржылық тәуелсіздік бұл тура сол, бірақ қараңыздар. Бұл жерде сенде 12 айлық несі бар, сосын сенде пассивті табыс болу керек. Пассивті табыс білеміз бе не ол?
Активті табыс бар, және пассивті табыс бар. Айырмашылық неде, қалай ойлайсыздар? Пассивный ты ресурсы свои вкладываешь, да, он сам тупо приносит. Да? Нет, ты вкладываешь ресурсы, ты как минимум время вкладываешь. Это же, конечно, но ты же время все равно вкладываешь, хотя бы первоначально. Ту же самую купить квартиру, ты же потратил время, потом ходишь. Нет. Активный доход, пассивный доход. Чем? Ну, Азамат рядом. Пассивный – это ты, когда ты практически не принимаешь активного участия. Да. Активный, вот сіздер егін егесіңдер, ол сіздің белсенді табысыңыз. Депозитқа ақша салып қойдыңыз, депозиттен түскетін пайыз ол пассивті. Үйді сатып алдыңыз, или транспорт взяли вы, его трактор сатып алдыңыз, оны арендаға бересіздер. Ол сіздің пассивный табысыңыз. Ал өзіңіз жұмыс істеген кезде бұл активный табыс. Қаржылық тәуелсіздік дегеніміз, қараңыз, сізде әрқайсыңызда өзіңіздің тұрақты шығындарыңыз бар. Айлық тамағыңыз бар, солай ғой. Тамағыңыз бар, киіміңіз бар, балаларды балабақшаға беру, сол сияқты. Ай сайын сіздер әрқайсыңызда өзіңіз отбасыңызға белгілі бір тұрақты шығындар бар. Сен оны бәрібір төлеуің керексің. Мысалы, білмеймін, коммуналка бар, светка бар, сен ақша тапсаң да, таппасаң да, оны несіне төлеуің керексің. Сол қаржылық тәуелсіздік деген сен пассивті табысын осы тұрақты шығындыға тең. Бұл мысалы не білдіреді? Сенде пәтер бар, сен оны жалға бересің, ол сенде тұрақты шығын 200 мың теңге дейік айына, сен пәтерді 200 мың теңгеге не бересің? Арендаға бересің. Плюс еще өзінде активті табысың бар. Вот примерно. Кем дегенде еще 12 айлықтың несі болу керек? Депозитында ақшаң болу керек. Вот. Бұл қаржылық тәуелсіздік деңгейі. Бізде өкінішке орай Қазақстанда көбісі екеуінің ортасында. Мүмкін сіздерде де осы жердесіздер. Осы менің негізі, мен қазір тренингтің негізгі мақсаты, мен сіздерге бай қылмайын бүгін. Жалпы қаржылық сауаттылықты бүгін бастасаңыз, нәтижесін 1 жылдан кейін ғана көрсетем. Мен сіздерге бүгін бағыт көрсетем, осы жерден ақырындап осыға жету. Қалай осыған жету, мен сіздерге негізгі құралдарды бүгін көрсетемін. Қазір көрейік ақшаны қалай сіздер есептейсіздер. Өзінің ақшаны басқару формулалары бар. Сіздер қалай ақшаны басқарасыздар. Мынау біріншісі банкрот формуласы. Бұл нені білдіреді? Табыстар минус шығындар, яғни біздің табыс минус шығын тең неге болады? 0 немесе минусқа. Тренингке ма? Сәміз. Сабаққа ма? Келміз? Конечно. Бұл түсінікті. Екіншісі, бұл жерде суретке түсіп алсаңыз болады, өзіңізге презентацияны жіберем. Ғани, презентацию скину я. Чатқа сізге жібереді, ол болады. Жалпы қандай қадамдар не істеу керек? Жалпы ең біріншісі несие алмау. Несие болғанда тұтынушылық несие. Кәсіпкерлікке, бизнеске несие, ол есеп қой, біз айттық қой. Сен ақша алсаң, пайызбен, 10%бен, бірақ ертең пайда көрсең 20%, онда ол тиімді. Бізде несие өкінішке орай. Жалпы несие жақсы ма, жаман ба? Жақсы, жаман. Несие бизнеске мен ойлаймын жалпы жақсы. Ал тұтынушылық мен ойлаймын жаман. Өйткені өкінішке орай, біз несиені не үшін аламыз? Бір мәселені жабу үшін, солай ғой? Бір мәселе пайда болды, ақшан жетпей жатыр, сен оны жабу үшін не аласың? Несие. Сол ғой. Видите, үлкен қате, біздің қоғамда үлкен қате, олар ойлайды, мен несие алсам, мәселені жабам дейді. Но на самом деле несие это же тоже мәселе. Правильно же? Проблема же его вернуть же. И он еще будет больше, чем вот это.
По сути, сіз бір мәселені, бір проблеманы екіншіге ауыстырасыз, и все, на больше. Поэтому жалпы енді тырысу керек басқа жолдармен. Ол қалай істеуге болады, бүгін сөйлесеміз. Екіншісі, бізде кедейлік формуласы бар. Яғни біз ақша табамыз, табыс минус шығын теңге 0. Яғни айлықтан айлыққа. Вот бізде көбісі осылай өмір сүреді. Айлықтан айлыққа. Бір айға жоспар жасайды, жаңағы әріптесім Ғани айтқандай, өкінішке орай бізде жалпы көбісі бүйтіп жұмыс істейді. Өмір сүреді, көзін жұмып. Бүгін сіздерге көрсетемін, неге олай болады. Бұл жерде түсінікті, мен ойлаймын, бұлар тез өтіп кетейік. Бұл жерде қалай не істеу керек? Біріншіден, міндетті түрде қаржылық мақсаттарыңызды анықтаңыз. Мақсат қою керек. Өйткені мақсат қоймасаңыз, сіз нәтижелі болмайсыздар. Мен осы жалпы таңғаламда біздің енді өте көп адамдармен жұмыс істеймін. Біздің халық мынандай мерзімге ойлайды да, ұзақ мерзімге жоспарламайды. Неге? Қалай ойлайсыздар? Мына жердегі біз қолданған мықты, тиімді құралдарды біз қолданамыз, біз мықты нәтижеміз. Бірақ ұзақ мерзімге неге қолданбаймыз, мен сонысыны білмеймін. Бұл қалай? Неге сіздер бүгін сағат 9:30-да осы жерде болыңдар? Стабильность жоқ қой. Это ренжімеңіз. Но это сылтау. Шын, көп смотрите. Мен келсем, олар сыртқы факторлар өте көп. Но есть же люди, которые сіз сияқты зарабатывают хорошо. Есть такие? Есть? Есть. У них же получается? Почему? Потому что он купил, продал. Ну, я про что, смотрите, есть, подумайте. Я не говорю, что сыртқы факторлар өте көп, мен келсем. Но если вы посмотрите, көп жағдайларда, что? Мәселе бізде өзімізде. Что-то не доделали, кешірек тұрдық, кешірек бірден кестедік, анау-мынау, кейбір жағдайларда. Может быть, тура бизнесте емес, басқа жерлерде өзіңіз көресіз. Негізгі ой, қайтып келсек, неге сіздер бүгін 9:30-да осы жерде болыңдар? 9:30-да келдік. Өйткені сізде нақты не болды? Четкая цель. Четкая цель была же. Сіздер таңертең тұрып бүйтіп шыққан жоқ, бісміллә, бір жаққа дейін барамын да, бір жерге жетем. Сөйтіп шықтыңыздар ма үйден? Сөйтіп шықтыңыздар ма? Жоқ, сізде мақсат болды, таңертең 9-да. Сізде кеше уже не істедіңіздер? Жоспар жасадым. Мен сағат 7:30-да будильник қоямын, 8-де ас ішемін, 8:30-да көлігімді жылытамын, 9-да үйден шығамын. Сөйтіп жоспар істедіңіздер. Мысалға, сөйтіп сіз не болыңыз? Нәтижелі болыңыз. Осы жерде сағат 9-да болыңыздар. Бұл жерде де өміріңізді не істеу керек? Нақты мақсат қою керек, және оны не істеу керек? Жоспарлау керек. Мақсатты қойып жатырмыз, болмай жатыр. Ол неге мақсатқа жетпейміз, ол екінші мәселе. Мынау көбісі, өкінішке орай, бізде көбісі былай жұмыс істейді. Кедейлік, біз ойлаймыз, қараңыз. Біз жаңа айттық қой. Қалай бізде табыс болады, минус шығын, кейін бізде бір жинақ пайда болады. Солай ғой. Ақша бір 100 мың теңге табамыз, 20 мың теңге бөліп шығардық, 80 мыңға өмір сүріп, бізде бір жинақ. Бірақ ол қайтадан не істейміз? Шығын, соңы бізде аяғында не болады қайтадан? 0. Бұл мысал кім қалай келтіреді? Бізде жинақ болмайды, бізде кредиттер атылмайды. Вот, сол. Оны бүгін сөйлесеміз, қалай не істеуге болады, бір формулаларды көрсетемін. Қараңыз, бұл қалай? Мысал, сіз ақша жинайсыз да, сіз сол ақшаға барып, жаңа балаңызға iPhone сатып аласыз. Немесе барып, отбасыңызбен бір жаққа қыдырып келесіз. Құдалар күтесіз. Соңын сіз жинаған ақшаңыз не болып кетеді? 0 болып кетеді. Ол көбісі бізде осылай көбісі жүргізеді. Мынау енді байлықтың формуласы. Мен айтып отырмын, сіздерге Америка ашпаймын, жалпы қараңыздар, кім қалай жұмыс істейді, өзіңіз үшін алсаңыз болады. Табыстардан шығындарды аламыз. Сосын ақша болады, бізде жинақ. Оны не істейміз біз? Көбейтеміз. Инвестиция жасап. Сосын бізде белгілі бір
қолма-қол ақша пайда болады, жалпы ақша болады. Сол ақшаға уже не істейміз? Рахаттанып. Ну, это мына инвестицияның құралдары өте көп. Біз бұларды бүгін қарастырмаймыз. Жалпы негізгі нелерді көреміз. Өйткені бұл әрқайсысы жеке өзі ғылым. Оны жеке бөлек оқу керек. Бірақ құралдар өте көп. Менің басты мақсатым сіздерді мынаны үйрету. Қалай ақшаны жинау, көбейту ол екінші мәселе. Бүгін біз осы туралы сөйлесеміз. Өйткені уақыт тығыз. Негізгі құралдарды көрсетемін. Не, жалпы енді өзіңіз ойлаңыз, кім қандай стратегиямен жұмыс істейді. Енді өзіңіз ойлаңыз. Маны қалай жинақ жасауға бүгін біз қарастырамыз. Негізінен сіз түскен табыстан кім қалай ақша жинайды? Кім қалай ақша жинайды? Айтыңызшы. Ақша жинайсыздар ма? Жинамаймыз, келесі жылға саламыз. Келісем. Негізінен, егер жалпы не қарасаңыз, ең бірінші ақшаны кімге төлеу керек? Қалай ойлайсыздар? А как это проявляется, когда ты платишь деньги себе? Это ты не газуешь, это же расход. Окей. Кім қалай ақшаны? Поэтому ты там, где ты там, да? Жалпы қараңыз. Бірақ ол бүгін жалпы бюджетті басқарудың өзінің заңдары бар, жаңа мен көрсет. Негізгі, қалай айтсам, шамамен бір 5-6 түрі бар, қалай ақшаны басқару. Сіздер ертең өзіңізге қажетті бюджетті қалай басқару, өзіңіз стратегияңызды құрастырасыз. Бірақ мен сіздерге жаңа айтқандай бірнеше түрін көрсетем, ал өзіңізге ыңғайлысын өзіңіз жасайсыз. Жалпы қаржылық тұрғыдан еркін болу үшін бұл енді жаңа айтып кеткен, сіз бүгіннен бастап қаржылық нелерді қолдансаңыз, құралдарды басқару, нәтижені шамамен 1 жылдан кейін көресіз, артық болса 6 айдан кейін. Өйткені енді қалай қаржылық шұңқырға адам бірден түспейді ғой, бір күнде түспейді ғой. Ол баяу битіп түседі ғой көбінесе. Солайда көп жағдайларда не болады? Көбінесе бұл не сияқты. Мысалы, сіз тренажерный залға барған кезде бір күнде качок болып кетесіз бе? Оған уақыт керек, сол сияқты бұл жерде жеке ең бастысы жеке қаржылық бақылау. Кім қалай ақшаны бақылайды? Есеп жүргізесіздер ме сіздер? Кім біледі қанша 23 жылы ақша тапты? Жылдық табысты кім біледі өзінің? Білесіздер ма? Знаете вы ваш годовой доход за 23 год? Годовой доход за 23 год, общий годовой доход за 23 год, знаете? Почему? Смотрите, почему надо вести учет, есеп жүргізу керек? Очень просто. Мысал келтірем қазір. Біріншіден бюджет, мен сіздерге қараңыз. Мына екеуін мен сіздерге бүгін көрсетем. Қалай ақшаны басқару керек, не. Бірақ бұл пайдасы болмайды, егер сіздерде не болмайды? Тәртіп. Бұл жерде жаңағы кейбір кездері шығындарды дұрыс басқару керек, эмоциялық сатып алулардан сақтану керек, абай болу керек. Мен сенемін сіздер кейбір нәрселерге қарайсыздар, ойлайсыз, жынды басым, неменеге сатып алдым. Бар ма ондай? Өте көп шығын бізде керек емес нәрселерге біз алғанбыз. Ондай көп. Сол негізгі жалпы қарапайым ақшаны басқару негізі қиын емес. Айтуға оңай әрине. Өзінің құралдары бар. Бірақ ақша басқарудың 4 қағидасы бар. Ең бірінші ақшаны не істеу керек? Дұрыс айтасыз. Ең бірінші ақшаны табу керек. Екінші не істеу керек? Екінші не істеу керек? Сақтау керек. Үшінші не істеу керек?
көбейту керек. Төртінші не істеу керек? Аға? Жұмсау керек. Е? А бізде қоғам не істейді? Ақшаны табады да, кетті жұмсауға. Сосын бәрі не болады? Кінәлі. Жалақы кішкентай, анау жаман, мынау жаман. Сылтау бітпейді. Неге? Өйткені олар табады, жұмсайды. Мына екі қағиданы не істейді? Өтіп кетеді. Оның құралдары көп. Қалада бар, шарауылдары көбейтіп. Сіз тырысып көрдіңіз бе? Тырысып көрдіңіз бе көбейтіп? Табасың оны. Оны тапқаннан кейін көбейту деген жұмсау емес пе? Көбейту ол жұмсау емес. Егер сіз үшін көбейту ол жұмсау болса, онда жарайды. Қой сатып алғанда жұмсайды бұл ақшаны. Қой жұмсағанда жатады ма? Енді қойды сіз көбейтесіз ғой санын. Или сойып жей саласыз ба? Ол болды ғой енді, сол ғой. Көбейту ғой енді. Қазір біз қараймыз. Қазір диагностика жасайық, сосын өздеріңіз көресіздер. Қазір қолыңызға калькулятор алыңыздар. Калькулятор алыңыздаршы, барлықтарыңыз. Алыңыздар ма калькулятор? Аға, келіңіз. Баста енді ораласыз ба, оралмайсыз ба білмеймін. Қазір былай істейміз. Бұл айтып отыр, мысал жұмыс істейтін адаммен, бірақ өзіңіз. Сіз ақша тауып жүргеніңізге қанша жыл болды, соны анықтаңыз. Яғни қанша жастан бастап жұмыс істедіңіз, соны анықтаңыз. Мысалы, бізде мақсат бар. Мақсатқа 35 жас. Ол институтты бітіріп 21 жаста жұмысқа кірді. Сонда 35 минус 21 қанша болды? 14. 14-ті айға көбейтеміз. Сонда біздің мақсаттың жұмыс өтілі 168 ай болды. Өзіңіздің есептеңіз. Қанша сіз жұмыс істеп атқаныңызға болды? Ау? Бүгінгі таңда біз қазір диагностика бүгінгі таңға жасаймыз. Соңын біраздан кейін үзілістен кейін потенциалыңызды есептейміз. 21-ден алып, 35-ті? Қазіргі жасыңызды, сіз нешедесіз? Өзіңіздікін, бұл мысал. Өзіңіз қазір нешедесіз? Сөзден алып тастайсыз, қанша жастан бастап жұмыс істедіңіз. Жұмыс істедіңіз, тұрақты айлық табысыңыз пайда болды. Пайда бола бастады. Енді сіз неше жастан бастап жұмыс істедіңіз? Сізде енді бизнестің сезонны табыс қой жалпы. Бірақ сіз қанша бастан сол бизнеске кірдіңіз, мысалға? 12-ке көбейтесіз сосын. Сосын мына санды қағазға жазып қойыңыз. Ол бізге керек болады біраздан кейін. Қанша шықты? 456. 456, жазыңыз. Сізде қанша? Сізде 456. Сізде қанша шықты? Өтік бе? Мен байқап отырмын десеңізші. Табыс, жалпы табыс. Есептеңіз баға? Есептесіңізші. Есептеңіз. Қызық болсын. Қызық болсын, өзіңіз қазір көресіз. Нәтижесі шыққан сан өзіңіз таң қалдырады. Жарайды. Есептедіңіздер ме, жігіттер? Енді екінші кішкене қиынырақ болатын шығар сіздерге есептеуге, бизнестің ерекшелігіне байланысты. Енді бұлай есептеп көріңіз, жалпы бұлай есептеңіз. Бұл жерде кішкене күрделі. Ең бірінші сіздің айлық жалақыңызды есептеңіз. Ты гони, можешь периоды свои посчитать, средний найти, среднемесячный доход по периодам. Я поэтому и говорю, поэтому қараңыз. Жылдық может быть, хотя бы жылына мысалы посчитал. Вот послушайте, вот вспомните, 12-ке бөлесіз, просто бірінші жыл, мысалы 18 жас дедік қой. Примерно же помните, бізге нақты сан керек жоқ. Шамамен, помните же, это был там, может быть, 1997 жыл, может быть. Может быть, да? Примерно же помните, сколько средний доход был ваш? Да? И қазіргісін. Значит, первый и соңғысын. Екеуін қосамыз, бірінші плюс соңғы.
Да, первую и последнюю зарплату и делим на 2. Среднюю, чтобы посчитать. Да. Ну, попробуйте. Атыңыз кім? Нұржан, попробуйте. Екіге бөлесіз. Ну вот 12 мың жазыңыз. И сейчас примерно сколько? Вы можете... А? 12 тысяч в прошлом году было? Нет, вообще в прошлом году зарплата была. А? Не, вы попробуйте, Нуржан, посчитать. У меня первая зарплата 60. Ну вот, ну и сейчас сколько у тебя среднемесячный доход возьми. Екеуін қосасыз и екіге бөлесіз. Ага, жақсы. Бөлдіңіз ба? Екіге. Келіңіз. Сұрақ болса сұраңыз. Ага, қазір. Ничего, среднюю посчитай, атыңыз кім? Медет, вот орташын, попробуйте. Вы же знаете свои деньги же, все-таки же, басыңызда бар ғой. Жоқ, вы же примерно знаете, вот там, мен биыл там 5 миллионға саттым. Значит, сіздің жылдың табысыңыз орташа 5 миллион. 12-ке бөлесеңіз, примерно орташа айлық табысыңыз. Есептедіңіз ба? Есептедіңіз ба? Екіге бөліңіз. 100 мың, ол 100 мың, это нормально, 1 к 1. У вас тогда 125 тысяч. Вот примерно 125 мың. Примерно. Сізде қанша шықты ма? Ойлаңыз. Есептеңіз. Примерно. Қазір, жоқ, енді бәрі бірге болсын да, чтобы не... Енді бірінші санды екіншіге көбейтіңіз. Да. Месяц умножаем на средний доход ваш. Екіге бөлеміз, орташа нені табу үшін. Екеуін қосасыз, екіге бөлесіз, соңген жаңағы шыққан айға көбейтесіз. Вот сколько у вас через руки прошло денег. Бірінші санға, айға. Я 6 айға көбейтесіз. Вот. Сколько через ваши руки прошло денег? Қаншама ақша өтті? Здесь возникает вопрос, ол ақша қайда? Где эти деньги? Да? Помните принцип управления деньгами? Ақшаны бірінші не істедік? Табу. Екінші не істеу керек? Сақтау. Үшінші көбейту. Төртінші жұмсау. Жақсы көретін сөз. И көбісінде табу, жұмсау. Да? Бір қара юмор айтайын, туалетті кейді ақша. Да? Бірақ қараңыз, жағдай может быть не совсем такой нашар. Қазір баланс жасаймыз, сіздің ақшаңызды іздейміз. Мен сенімді, сіз көп нәрсені сақтап қалыңыз. Актив түрінде. Мүлік бар, үйіңіз бар, үй алдық, ол бар. Бірақ қараңыз, бұны мен айтайын мына қойып қояйын, өйткені біз осымен жұмыс істейміз. Қарапайым құралдар. Сонымен көңіліңіз қалай? Ақша көп өтті ма? Қаншаға өтті? 57 миллион. 570 миллион. 57 миллион. Да? Ну вот, қайда ол ақша? Да? Кетті. Қараңыздар, егер сіз табу, сақтау, көбейтумен жұмыс істесең, сіздің қолыңызда қазір қанша болу керек еді ақша? 60, ну, әрқайсында өзінің сомасы болу керек еді. Что, как ощущение, гони? Печалька? Печалька, да? Здесь не в том, что суть в том, что ты вроде бы заработал столько денег, а их нету. Да? Енді бұл ақшаны қазір біраздан кейін іздейміз. Қай жерде? Мынандай қарапайым есеп сіздерге. Жауабын айтпеңізші, қанша болады? Мен бөгет жасап отқан жоқпын ба сіздерге аға? Мына есеп шығарайық. Қарапайым есеп. 400.
300, 400, тағы кім қандай жауап? Бір есеп, жауаптар әртүрлі. Қалай ойлайсыз, қанша тапты? 0, окей, 0. Еще у кого какие ответы? Без калькулятора гони, пожалуйста. В голове. Суть в этом, что в голове. Васта есептеңіз. Светлана, сколько заработал? Продал, купил самокат за $700, продал за 900, потом купил новый за 800 и продал за 1000. Вот предприниматель сколько заработал? 400. Это не важно. Не надо подводных камней искать. Просто вот. $400. Хорошо. Ага. Килограмм по $200. Да. Ага. $300. $300, да? Надо считать, сколько у него было в начале денег, сколько в конце. Вот. Итак, вот смотрите, как... А? Вот смотрите, как большинство считает у нас. Было 700, да? А потом сколько? 800, правильно? 900, потом 1000. 1000 минус, правильно же? Нет, 700, 900. 900, Потом 800, 1000, да? Вот 700 минус 1000 будет 300, правильно же? Да? Вот неправильно. Вот так большинство наших считают. Почему очень важно вести учет? Есть два простых правила. Есть бухгалтерский инструмент, есть финансовый инструмент. Самый простой, да? Это считаем табыспен шығындарда. Мы правильно, кто 400, вот так вот 45%, так 40%, так 45%, ну и весь пояс, это вот, который фантазию, там 0, где достал и так далее. Но суть в чем? Қараңыз, сіздің басыңызда қанша операция күніне өтеді? Сколько у вас в голове проходит операция? Все в голове можно держать? Да, почему я вот говорил, да? Почему надо вести учет? Еще приведу простой пример. Да? Очень простой пример планирования, да? Почему надо все переносить учет там, на бумагу? Вот сіздер барлықтарыңыз тойға жиналған кезде или жолдасыңызбен апта сайын, 2 апта сайын базарға барып, үйге тамақ аласыздар. Солай ғой? Сол кезде не жасайсыздар? Список жасайсыздар, да? Вот вопрос. Когда вы идете на базар без списка, что происходит? Үш нәрсе болады. 3 ключевые вещи произойдут. Үш нәрсе. Қандай? Артық шығын, қаржылай, тағы не болады? Больше, чем надо. Вот, это расход. Еще что? Второе что? То, что нужно, забываешь. Ты приходишь, возвращаешься, едешь опять. Что тратим? Время. И третье. Отправьте мужа без списка. Он купит себе лодку. Кирилл, но нервы. Тратите нервы. Зачем я тебя послала, она умна? Орыс керіс бола ма, когда без списка идете? Правильно же? Происходит 3 вещи. Но сам по себе мынау, қалай айтсам, список – это что? Краткосрочный план. Да? Вот смотрите, когда я иду со списком, что происходит? Экономлю уақыт, шығын, ақша и нервы. Да? Вот вы только что сами сказали, не я. Когда я свои мысли переношу на куда? Бумагу, я экономлю время, деньги и нервы. Ашық сұрақ. Почему вы свою жизнь, свои длинные доходы не переносите на бумагу? Вот такой вопрос. Я вам могу показать этот инструмент, у меня есть табличка. Ну, в принципе, инструментов планирования өте көп. Вы можете выбрать себе стратегию. Но суть в том, что вы только что сами сказали, вы эффективны, когда ваши мысли переносите куда? На бумагу. Поэтому планируйте не 1 месяц, а год, 2, 3 года. Тогда будет результат. Да? Если кому интересно, я могу поделиться инструментом планирования. Здесь презентация он есть. Да? Да. Как избавиться от привычки планировать на краткосрочную и как применить привычку планировать на долгосрок? Ну, смотри, долгосрочно это же не сложно. Ты его 1 раз запланировал и все.
и потом периодически, в зависимости от краткосрочности, ты начинаешь менять, если есть потребность. Есть системность. Есть инструментов планирования очень много. Здесь в презентациях я покажу один инструмент. Уақыт жетсе, я думаю, постараюсь вам показать. Инструмент планирования. Қазіргі бізде заман өте күшті, знаете в чем? Не, а как понять, ну, вы говорите, Да. планируешь надолго. Но. Жизнь такая, вот ты запланировал. Окей, смотри, такой тебе приведу пример. Вот, очень хороший кейс, твоя любимая Европа. Бізде не мешай вам? Все хорошо. Ага. Қараңыздар, 2014-те я встречался с предпринимателем. Бізде не болған жоба, как деловые связи был проект, когда біздің кәсіпкерлер ездили в Германию, стажировкаға баратын. Сөйтіп, ең қызығы, қазір Қонаев дейді ғой, Қапшығайдың бір немісі, то есть наш местный немец Германияға барды стажировкаға. Сөйтіп, өзі ода наубайхана. Сөйтіп, ол өзі серіктесті табады. Сөйтіп, ода неміс кәсіпкері не сұрайды? Сенде стратегиялық жоспар бар ма компанияның? Қалай ойлайсыздар, біздің кәсіпкер не жауап берді? Қайдан болса не жаралайсыз? Или не дейді ол? Ол айтып, менде бар 1 жылға деді. Оған неміс кәсіпкері не деді? Он говорит, мы не работаем с компаниями, у которых нет стратплана минимум на 10 лет. И ол айтады, мен бейшара түні бойы жаздым ана стратегия жоспарды, көрсеттім, анау-мынау. Мен одан сұрақ қойдым. Өмір мынандай ғой, правильно же? Рынок он такой. Согласны? Бүгін бар, бүгін жоқ. Зачем планировать на долгий срок, анау-мынау? Ол айтты, маған 2 жауап ұнады. Бірінші сұрақ ол айтты. Я, сен дұрыс айтасың, бірақ бұл жоспар. Жоспарды сен кез келген уақытта не істей аласың? Өзгерте аласың. А второй, очень, говорит, понравился. Когда я, говорит, сен маған стратегия жоспарды 1 жылға көрсетсең, бұл нені білдіреді? Ты хочешь заниматься бизнесом 1 год. А когда ты показываешь мне на 10 лет стратегический план, это о чем говорит? О том, что ты хочешь бизнесом заниматься 10 лет. Вопрос, сколько хотите лет жить вы? 1 месяц, 1 день или 10 лет? Услышал? Понимание есть? Это же план. План мы в любой момент. Но, смотрите, максат, то, что мы же говорим, цель. Цель это же, по сути, путь. То есть то, куда мы хотим прийти. Мы можем же в любой момент направление же поменять, это зависит от кого? От нас самих. Но нам все равно надо куда-то двигаться. Вы же из дома вот так же не выходите, а псмыля, как я говорил, да? Вы же какую-то цель ставите утром, куда-то прийти. И так далее. И так далее. Если вообще глубоко копаться, найдите миссию вашей жизни. Для чего вы вообще живете? Зачем вы по утрам просыпаетесь? Тогда у тебя и будут цели определяться. Вот миссия твоей жизни какая? Зачем ты пришел в этот свет? Подумайте. Вот не үшін. Құлшылық. Вот у вас есть четкая цель. Аллаға құлшылық ету. Сіз 5 күн намаз оқисыз. Видите, почему у вас эффективно многие вещи? Понимаете, да? У каждого своя цель. Да? Здесь у каждого, смотрите, у каждого свое, может быть, направление. Я вашу версию принимаю, да? Может, кто-то и живет, чтобы только покайфовать. У него, может, такая вот... адамдар әртүрлі ғой, к сожалению или к счастью. Но суть в том, что бәрі көбінесе мақсаттан құралады ғой. Вот вы деньги зарабатываете на что? Какая-то у вас есть цель, правильно же там? Балаларды оқыту, ананы бүйту керек. Аяққа тұрғызу, опять же, аяққа тұрғызу тоже, да? И мен неге келгенге, қазіргі заман жалқаудың заманы. Мен не айтқым келеді? Біз үшін бәрін ойлап тапты. Менде Excel таблицалар бар, дайын, орысшасы, қазақшасы, формулалармен. Мен Ганиға жіберем, чатқа, скинешь, да, Гани? Готовые шаблоны управлять бюджетом. Бұл сізде қараңыз, артық болса, бірінші рет 2-3 сағат уақыт алады. Артық болса. Есть мобильные приложения управления учетом финансов. Мен өзім ежедневные расходы деген қолданам. Но вы в интернете, Google Play Market или там iPhone, да, наберите. В целом учет надо вести. Есепсіз нәтиже болмайды.
Солай ғой. Вот, мысалы, кім тамақ пісіреді? Кто кушать готовит? Вообще умеете кушать готовить же? Да? Да? Вот вы, когда кушать готовите, вы что делаете? Планируем, что будем готовить. Планирую, но вы же по определенному рецепту же, правильно же? У каждого в голове или что-то. А рецепт это же учет. Учет. Там 200 грамм этого, 100 грамм этого, 300 грамм этого, правильно же? Закупки, то есть мне надо купить там. Ну это в целом, да. Да. Но в сути вы же работаете по какому-то шаблону же. По учету. Вы ведете учет. Правильно же? Вот если вы учет не будете вести, ваша еда получится, извините меня, каша это в лучшем случае. Правильно же? Так же и в жизни. Если вы не будете управлять своими, вести учет деньгами, так же у вас с деньгами и в жизни будет. Все просто. Вот так вот понятней, почему надо вести учет. Вот вы сейчас учет не ведете, у вас каша. А когда могли бы вкусный шашлык сделать, стейк, борщ вкусный кушать? Утрирую, аналогия. Да, вот, суть в этом. Есепсіз нәтиже болмайды. Вот вы же, когда егін егесіз ғой, там что-то сажаете, вы же что делаете? Есеп делаете же. Правильно же? Правильно же? Так же и с деньгами. Вы должны управлять деньгами. Почему? Почему так же, смотрите, акша это что? Инструмент. Инструмент, но это еще в первую очередь ресурс. Правильно же? Как есть 8 видов ресурсов в жизни у человека. Это уже сами выбирайте. Я не говорю барма, сюит, пить. Это вопрос приоритетов. Но можно пропустить, например, да, но это уже решать. Вот примерно как будет выглядеть у вас табличка. Табыстар, өкінішке табыстар көп емес, да? Здесь жылдық табыстар есептейсіз. Почему очень важно жылдық табысты есептеу керек? Қараңыздар. Неге өте маңызды? Вот біз айтамыз ғой. А? Конечно. Почему очень важно планировать в долгую? Очень простой пример. Почему важно планировать на год? Опять возвращаемся. Ақша. Что такое деньги? Біз ақшаны бүгін әртүрлі қыр-сырлардан қараймыз. С абстрактной точки зрения. Ақша это что? Да, вот вчера вот мой ученик уже, да? Ақша это товар. Согласны? Келісесіз бе, ақша бұл товар. Өйткені ақша қалай пайда болды? Бұрында. Сіз қой егесіз, мен сүт өсірем, ғани нан жасайды, маған нан керек, ауысамыз. Бірақ маған сізге ғаниға сүт керек дейді, сіз қой әкелсең, сол айтады, маған қой керек жоқ, сен сүт әкел. Сіз амал жоқтан менімен келісесіз. Маған қой керек жоқ, нан әкел. Сөйтіп, ортақ бір не товар ойлап тапты ақша түрінде. Бәріне ортақ алмасатын, жиі алмасатын товар. Ал әр товардың өзінің несі бар? Құны бар. Вот мысалы сіз 23-ші жылы, 24-ші жылғы. 23-ші қаңтар айындағы 10 мың теңгеге и бүгінгі 10 мың теңгеге сол нәрселерді сатып аласыз былтырғы? Нет. Правильно же? Ақшаның құны не істеді? Девальвация, инфляция жеп қойды. Почему это, вот смотрите, сіздің жылдық табысыңыз, вот вам первое сам, жыл сайын кем дегенде 20%-ға өсу керек. Тогда вы будете успевать за деньгами. А то, что мы говорим, бәрі қымбаттайды, анау-мынау. Но если вы сіздің жылдық табысыңыз өспесе, вы же табыс, вы же в виде денег получаете, правильно же? Да? Ақша күнде аласыз ғой. Ақшаның құны не істеді? Түсіп кетті. Вы как зарабатывали в 22 году там 10 миллионов. И думаете, в 23-м я заработал 10 миллионов, у меня что? Стабильность. Да? Это не стабильность, это что? Спад. Это спад. Потому что расход. Деньги, нет, сами деньги обесценились. То есть стабильность это когда у тебя в 22 году 10 миллионов, а в 23 году 12 миллионов. Сенің жылдық табысыңыз кем дегенде 20%-ға өсу керек. Это еще ты не разбогател, ты только успеваешь за деньгами. На плаву, да. 0. Это ты еще не заработал. Но, по крайней мере, ты не упал. Это уже хорошо.
Понимаете? А бізде көбісі, мы же формулы смотрели с вами, көбісі жыл сайын что делает? Это вот плохо, кто на зарплате сидит, думает, что о, мен жыл сайын менде тұрақты жалақы, анау-мынау. Вот подумай, почему вот очень важно понимать, ты же будешь уже и ставить цели, если я в этом году 10 миллионов заработал, уже задаешь вопрос, что делать, чтобы заработать 12 миллионов, правильно же? Вот как ставятся цели, понимание, чего тебе надо. Да? Поэтому надо считать, вот я четко знаю, сколько я заработал в 2021 году, в 2022 году, в 2023 году, в 2024 году. У меня есть план, сколько я заработаю в 1938 году. Не факт, что я дойду до туда. У меня в жизни там сейчас что-то поменяется, я полностью план поменяется, но по крайней мере, примерно я знаю, куда что идти. Мен білмеймін, я дойду или не дойду, но по крайней мере, мен хоть үйден бүйтіп шыққан жоқпын да, бісміллә, бұл жерге жеттім. Примерно, куда-то я планирую там тауға вон туда выйти, может я тау поменяю или еще что-то, но по крайней мере путь есть. Поэтому рекомендация делать план на 5, 10, и 15 лет. Где вы будете через 15 лет? Подумайте, через 10 лет. Барала білет, дұрыс айтасыз. Без поддержки государства это тоже невозможно. Я с вами полностью согласен. Надо ориентироваться. Вот если государство, а что если нет? А что если да? Здесь. Поэтому вот надо же планировать, а вдруг государство не даст? Что тогда? Нет, мы от государства ничем, допустим, не просим. Допустим, в любом случае, если государство должно как-то... А и был государство должно отношения. Смотрите. Что получилось? Допустим, Северный Казахстан завалили российским зерном, а местный производитель, он сейчас сидит в убытке. Сейчас все плачут. Я с вами, как сказать, это те риски, которые, к сожалению, есть внешние и внутренние. Да, на них мы, может, где-то не можем повлиять. У нас, это такая интересная дискуссия, но у нас сегодня тренинг по личному финансовому управлению. Если хотим, можем в кофе-брейке с вами пообсуждать. Я поэтому понимаю, я говорю, у нас в данном русле мы говорим про личные деньги, а тема очень хорошая. Сіздерге тапсырма, отбасылық бюджетті құру. Excel таблицы скину, попробуйте. Если какой-то вопрос, сұрақ түсінбеушілік болса, или через гони, можете мне выйти, я вам подскажу. Давайте я вам скину. Да, у нас, я говорю, это курс у меня двухдневный, как минимум. И я говорю, бізде қазір бәрі дайын. Я вам скину таблицу, орысша, қазақшасын, Excel, да? Там формулы все готово. Только свои данные вбиваете, и ол өзі бәрін есептеп береді. Вы когда увидите, почему очень важно, знаете, бюджет делать, рекомендация. Вот мен осы былтыр ауылда, Алматы облысында неде болдым, Кеген жақта болдым, мынандай бір оқиға болды. Бір әйел, 3 кредиті бар. И кешке дейін жылайды, менде 3-ші кредитке кешке дейін 35 000 теңге жетпейді. Потом мы сделали с ней что? Семейный бюджет, расходы. Вы когда свои расходы посчитаете, вы в шоке будете. Сколько ненужных расходов вы делаете. Когда мы посчитали, у нее вышло, что около 40 000 тенге, знаете, на что уходит? Чипсы, сок, чупа-чупс, немерелерге. Это уже кажется. Темека – это такой вопрос, сила привычки. Я никого не отговариваю. Просто посчитайте, сколько вы тратите на темека в год. Это машина. Я говорю, смотрите, мы к этому придем сейчас, смотрите. Да. Я вперед забегаю. Все правильно, мы зарабатываем деньги, чтобы жить в удовольствии. По кайфу. Если вы рассчитаете, что вы ради этого зарабатываете, что насладиться моментом сигарет, тратьте. Я никого не отговариваю. Но суть вопроса в том, чтобы деньги уходили именно для вашего удовольствия. Но вот эти чипсы, сок, чупа-чупс, я считаю, это те расходы, которые можно было поменять приоритеты и погашать кредит.
Можно сократить. Не каждый день. Через день можно. Правильно же? Уже ты найти 35 тысяч или 20 тысяч, что легче? Да? Вот такой пример. Очень много примеров. Междуреченский там вообще тоже. Примерно то же самое. Өте көп қалай ақшаны басқару. Итак, неге көшейік? Қалай ақшаны басқарудың өзінің формулалары бар. Да? Можно добавить, да? Да? Я вообще изучаю уже тоже эту тему финансовой грамотности, да? И еще не изучаю недавно, да, тоже недавно. Да. И вот, мысалы, ораза бар ғой, ораза. Ну, ораза кезінде мы постимся. Ораза ұстайды ғой, тамақ жемейміз, мысалы. И я вот иногда думал, алдағы ұмытамын, арыз етті. То есть, почему, да? Ну, я одна из, по моему мнению, да, может быть, по моему мнению, это чтобы мы научились терпеть. Ограничивать себя. Да, ограничивать шыдамдылығымызды, да, терпеть. Меньше есть, да, меньше есть, больше ждать, что, да. И вот с финансовой грамотностью эта тема общая. Но если так посмотреть, это как раз-таки где-то 10% ты платишь себе. Ну, из 12 месяцев ты 1 месяц воздержания. То есть ты что-то сохранил, какие-то ресурсы. Но реально в ораза кезінде расходов меньше. Да, вот у меня, да, я держу же пост, да, спасибо. Я еще же, помимо ораза, я еще иногда 3 күн, 4 күн тоже не аламын да. Я обратил внимание, тамаққа да шығын аз кетеді да. И былай қарасаң, 5 000 теңге, 3 000 теңге, да, но все равно раз, мысалы, сол 5 000 теңге, 3 000 теңге, қазір мысалы мен кітап оқып жатырмын, «Миллион для дочери», да. 3 кітап, тоже рекомендую, жіберейін, чатқа жіберейін. Ана автор өзінің қызына миллион, там, $1, ну, миллион теңге жинайды. Сол 18 жасына, ол қазір кішкене болса ол, там, 2-ден 3-те, ол 2 000-3 000 теңгеден оның депозитін салып. И он сам говорит, это же, былай қарасаң, бір кофенің ақшасы ғой дейді, да, мысалы. И когда я чуть экономлю, я беру қыздың счетына. И уже ол автор жинаған уже, миллион жинаған ол. Қызық та. Біз мысалы ол ақшаны не қыламыз, көп деп санамаймыз, бірақ ұсақтап, мысалы, еще сложный процент бар, да. Там вообще за короткий срок можно. Не за короткий, за длительный срок, но ну, сложный процент, если 1 миллионнан, там, если просто хранишь, и на сложных, там, я не помню, у меня есть там картинки, покажем. В общем, он если тез өседі, да, геометрический прогрессимен. Да. Современный чудо. Да. Чудо света – это сложный процент. Да. У меня даже эта цитата есть. Итак, давайте вернемся. Қалай ақшаны басқару керек? Вот сізге 100 000 теңге түседі. Ну, вам немножко будет сложнее, наверное. Вы попробуйте годовой попробовать посчитать, разделить. Да? Да? Яғни 60% біз неге тұра? Бір мысал ғана. Мен сіздерге көрсетем, қандай мен жұмыс істеймін. Да? Бұл айтып отырмын, менің негізгі мақсатым неғұрлым көп құрал көрсету. Сосын ішінен сіз өзіңізге ыңғайлысын таңдайсыздар. Тамаққа келтірейін. Мысалы, палау дайындау, мен сіздерге 10 түрін көрсетем, қалай дайындау, сіз өзіңізге ұнаған рецептін алып пісіресіз. Түсінікті ма? Бұл жерде де осылай. Яғни ағымдағы шығындарға, яғни тұрақты шығындар дедік қой, тамақ, анау, оған тек қана 60% жұмсаймыз. 10% зейнет қоры, яғни өзіңізге сақтандыру. Мынаған істейміз, сақтаймыз. Сақтаған ақшаға біз көбейтеміз, ол екінші. Ұзақ және мерзімді сатып алымдар мен төлемдер, тұрақты емес шығындар, ойын сауыққа. Негізі өмірде бәрінде баланс болу керек. Тек қана жұмыс істеу ғана емес, тек қана қыдыру ғана емес, бәрі баланспен. Келесі, бұл жерде 50% қажетті заттарға міндетті. Онсыз біз істей алмаймыз. Азық-түлік, жалға, бензин, сақтандыру, қалаған нәрсеге кабельдік, яғни қосымша артық. Демалуға бір жаққа соған ақша жинаймыз.
қарыздарды ішіне өтейміз егер болсаңыз, және 20% жинақтаймыз. Қараңыздар, кім қалай ақшаны жинайды? Мысалы, сізде ақша түсті, сіз қор жасайсыз ғой, мысалы 10 000 теңгеден, оны қай жерден 10 000 теңгені алу керек? Бүкіл шығындарды алып 10 000 теңге сақтап қою керек, или керісінше алдымен 10 000 теңге алып қою керек, сосын шығындарды есептеу керек. Қалай? То есть как вы делаете? Вам поступили деньги, вы сначала все расходы платите, коммуналку, анау-мынау, потом қалған ақшадан начинаете откладывать, да? Так делаете? Ты считаешь расходы, потом сколько у тебя остается, и ты думаешь, как нам показывать на них. Окей. Здесь... Можно я расскажу? Я получаю зарплату, да? То есть я плачу коммуналку, там, за телефон, я оплачиваю там проценты по кредиту своим, я закупаю продукты на месяц, на семью, я плачу ребенку там за курсы, за дополнительные мероприятия. А потом... Все остальное, да. А вот здесь вот это как раз таки очень важный момент. Смотрите, откладывать деньги сначала откладываем, потом на оставшиеся живем. И вот поэтому вы там, где вы там. Да, в первую очередь надо откладывать. Смотрите, есть рекомендации. До 20% мы можем смело откладывать. Закон Парето, қазір көрсетем. Басында қиын болады. Начните хотя бы с 1%. Здесь главное сформировать привычку, әдет қалыптастыру, ақшаны не істеу? Сақтау. Смотрите, мен сіздерге былай айтайын. Бізде өкінішке орай қаржылық сауаттылық мектепте оқытпайды ғой. Да? Вот мы управляем ровно деньгами так, как управляли наши родители. Почему? Потому что құс ұядан не көреді, ұшқанда соны көрсетеді. Солай ғой. Да? Вот, мысалы, я вырос қарапайым отбасыда, мен папам құрылысшы қарапайым. И совет кезіндегі адам ғой, мы жили айлықтан айлыққа. То есть я не увидел у папы, чтобы бізде были как-то ақша, чтобы он где-то копил деньги, ондай жоқ болды. Вы не правы, наши родители копили. Я рассказываю свой кейс. У меня папа, он не копил деньги. Мы жили от зарплаты до зарплаты. Я говорю про то, что мы, у нас же нету в школах финансовой грамотности. Сейчас вот вводят, я в Алмате программку писал, ее потихоньку вводят для детей. Но я управлял деньгами ровно так. То есть, я к чему? Вот я когда упал в финансовую яму, я в 2007 году открывал свой первый бизнес, обанкротился, из нее выходил, наверное, лет 10. 7-10 лет выходил. Да? Попал в нее где-то, как раз вот 2007 кризис, работу потерял, сумма небольшая, но для меня она была большая. То есть для кого-то это маленького, а для меня ол кезде бойдаққа жұмыс істейтін адамға очень большая была. И суть в том, что у меня была проблема откладывать деньги. Я начинаю откладывать и чупсов қоям. Я, наверное, с 10 или 12 попытки только смог 1 год копить деньги. Чтобы 1 год откладывать. Вот только с 10 попытки, наверное. Потому что 2-3 айдан кейін, не істеймін мен. Жоқ болып кетеді. Я потом понял, почему. Есть ақша жинаудың, я вам, по-моему, есть, покажу бір қарапайым әдісті қалай ақшаны оңай және тез жинауға болады. Ақша неге жиналмайды, оған 2 себеп. Бірінші, мақсат жоқ. Мақсатсыз әйтеуір жинай береміз. Бірдеңке өмірде сондай болып кетеді, жағдай болып кетеді, сен ақшаны жұмсап кетесің. Көлік сынып қалады, анау бірдеңке болып қалады, анау бірдеңке. И анаяқтан аласың. Бұл жерде мен өзім ойладым, бұл жерде қандай заңдар, табиғи заң. Егер бір жерде жоқ болып кетсе, онда бұл закон самасы, өзін сақтау заңы. Егер бір жерде жоқ болып кетсе, яғни ол екінші жерде не? Пайда болады. Мен сөйтіп ойладым. Менде мысалы бір қор бар. Бірақ өмірде бір жағдай болып қалады ғой. Солай ғой. Аяқ асты, бірдеңке сынып қалды, анау-мынау, что-то случилось, мал ауып қалды. Біз қорда не істейміз? Ақшаны жазбамыз да не істейміз, Но егер бұл жағдай болса, онда бұның несі бар? Бір жерде шешімі бар. А біз ерінемізді сылтау қылып, ол шешімді не істемейміз? Іздемейміз. Не ищем мы?
Мысалы менде ақша керек болып қалса, мен қорда бар, бірақ бұл қордың мақсаты бар ғой, там қызымды оқытуға нетеймін, ананы істеймін, одан алмаймын, қанша қиын болсын. Мен іздеймін не? Шешім, басқа каналдарды іздеймін. Ғаниге звондаймын, Ғани жұмыс бар ма? Азаматқа звондаймын, жұмыс бар ма? Менде мынандай тренинг бар, давай мен ананы істеймін, мынаны істеймін. Қосымша. Өйткені міндетті түрде, егер бұл жағдай пайда болса бұл өмірде, оның шешімі бір жерде. Бұл енді менің сондай стратегиям. Өзіңіз ойлайсыз. Енді сіздерге дәлелдеп берейін, неге 20%-ға дейін отбасылық бюджет. Бұл жерде қараңыз. Кредиттік карталарды қолданбаңыз, ұсыныс. Рассрочку не берите, рекомендации. Да? Почему в рассрочку нежелательно брать? Когда человек пользуется рассрочкой и кредитными картами, он 12%-ға ақшаны көп жұмсайды. То есть мы на 12% больше тратим денег, когда пользуемся услугами кредитных карточек, рассрочек и так далее. Да? 20, то есть жалпы былай 80%-ға өмір сүресіз, 20%-ды не істейсіз? Жинаймыз, немесе қарыздарды өтейміз. Да. У меня есть друг, триатлонист в Алмате, Тимур Идиков. Он говорит, у тебя все равно проблемы, ты все равно будешь в кредиты залазить, все равно тебе сложно копить, поэтому ты купи тачку, кредит, цену зафиксируй, потому что цена постоянно прыгает, и отдавай по чуть-чуть. Смотри, Азамат, я говорю, у каждого свои стратегии. Если ему так комфортно, но не знаю, насколько это долгосрочно в качестве стратегии, идеальной формулы нету. Да? Вообще, что такое богатство? Байлық дегеніміз не? Окей, что такое богатство? Байлық дегеніміз не? А? Вы же не в Алмате, населенный пункт у нас это. Вот что такое богатство? Если мы говорим про материальное, вот что такое богатство? Вот смотрите, да, ага, вот, байлық. Вот вы обратили внимание, никто не назвал цифру. У каждого она своя. Да? Разница между тем, что ты имеешь, и тем, что ты хочешь. Вот. Если ты говоришь, то, что имеешь, больше, чем ты хочешь, по идее ты в богатстве, да? Если ты хочешь больше, чем ты имеешь, ты постоянно будешь чувствовать. Вот, про это я и говорю. Да. Я к чему и говорю? К тому, что если тех денег, которые вы зарабатываете, удовлетворяют ваш производство, значит вы по сути богаты. Но я в одной книжке читал такой прикол, у нас мы такие люди, мы создание, нам нужен все равно какой-то индикатор. И там в книжке был такой прикол написан, каждый мечтает быть просто богаче соседа. Для него индикатор сосед. У нас у каждого есть какой-то индикатор. Оно там байбосом болды, он уже себя чувствует богатым. Вот у каждого у нас есть свой внутри какой-то индикатор, пример, когда мы хотим быть вот больше него какого-то. У каждого из нас он сидит. Итак, смотрите, закон Парето. Почему со мной многие спорят, что 20% откладывать невозможно, она умна. Да? Я келісем, если у тебя доход маленький, то 20% сложно. Да? Но начните хотя бы с 1%. Но суть в том, что до 20% можно, это точно. Бутылки нету, да, у нас? Жалко. Есть бутылка у нас? Нету? Или ковшик, что-нибудь такого? Нету? Ладно. Да? Жалко. Қараңыз, давайте елестейік, мынау 1 литр су. Да? Да? Принеси, пожалуйста, буду благодарен. Қараңыз, мынау 0,8. Қазір көрсетем, как работает механизм. Да? Табиғи заңдар. Вот біздің денеміз, вот я был даже бір тренингте, что он очень показывал, что біздің сөз алдайды, дене ешқашан алдамайды. Да, и вот мы там эксперименты делали, қызық, сен вроде бы, вообще қызық, жалпы дене алдамайды. Но суть в том, что, қалай көрсетем, вот сіздер елестетіңіз, қатты шөлдедіңіз. Қатты, о, рахмет. Вот, қараңыздар, біз сіздер жүгіріңіздер, ниетіңіздер қатты шөлдедіңіз. Сіз жүгіріп тез 0,5 ішсеңіз қанағат боласыз ба? Жарты бөтелке су ішсеңіз қанағат боласыз ба?
А? Қатты шөлдесек. Қатты шөлдесеңіз, тоймайтын шығарсыз. Да? Бір литр су ішсеңіз қанағат боласыз ба? Скорее всего, да. Давайте покажу, как примерно мы пьем. Смотрите, все очень просто. Мы же как пьем воду, когда сильно пить хотим? Мы как пьем? Вот так выпиваем половину сразу, правильно? Да? Потом вторым залпом выпиваем вот столько. У нас всегда остается чуть-чуть, правильно же? А потом как пьем? Асықпай, рахаттанып уже, правильно же? Так же пьем. Еще можем сказать, қалдырайын ба? Оставить? Нет? Так же? Вот про что. То есть, чтобы удовлетворить ваши потребности, вам 80% ресурсов хватает, также и денег. Тех денег, которые вы зарабатываете, қанағат болады. 80% сізге қанағат болады. 20% не істеуге болады? Сақтап, сосын оны не істейміз? А если не понял, как вы объясните? Вот смотри, очень просто. Порция мант сколько обычно? 5 штук? Порция мант 5 штук же, правильно же? Ты, скорее всего, когда 5 съешь, наешься, согласен? А если 4 съешь, наешься? Скорее всего, нет. Но голод утолишь? Вот и все. Одну манту ты можешь оставить на завтра. То есть про что? Про деньги то же самое. Тех денег, которые ты зарабатываешь, их будет достаточно, чтобы удалить твой голод. Основные базовые потребности. А если ты хочешь, да, 20% пятую манту съесть, их вот так вот сыты ходить довольно, рахаттанып, но... Короче, какой-то состояние, сказал, да, хочешь, да? Нет, здесь про то, что рационально использовать. Мне вот нравится экспериментировать, я же этот примеры часто на тренингах рассказываю. Вы даже вот сейчас можете протестировать. Очень такой интересный кейс. Түске дейін тренингті айттым, түстен кейін приходит бір еркек ағаш, такой мынауың күшті екен дейді. Знаете почему? Он пошел в столовую, и он всегда первое, второе, третье, четвертое алатын. В этот раз салат не взял, то есть на 20% сократил свой что? Рацион. В итоге он все равно наелся. Может, не сытый прям вот такой, но наелся. Зато салаттың ақшасы не істеді? Сақтады. Вот про что. Тех денег, которые вы зарабатываете, но в первую очередь надо не из того, что мы заработали минус шагом, да, потом откладывать. Надо сначала отложить, а потом... Сұрап болмау керек қой, иә? Сұрап. Да. Вот смотри, мен даже эксперимент жасадым. Это было давно, в 2014-2015 году. У меня так получилось. В общем, в среднем у меня, я посчитал, я трачу где-то 80 тысяч тенге тогда тратил. Жолға тамаққа примерно вот так вот тратил я, да? Вот я посчитал примерно. Но у меня так сложилось, что у меня осталось 60 тысяч тенге. И знаете, что я делал? Я поделил его на 30, сколько осталось? 2000 тенге. Я из дома выходил с 2000 тенге и выживал на 2000 тенге. Самое интересное, знаете, я посчитал, у меня осталось 4000 тенге еще. Конечно, так вот не надо заходить 1 месяц, то есть прям на жесткую диету можно, но долго не надо, потому что жару кетесіз. То есть везде должен баланс, есеп болу керек. Менің негізгі ойым бұл жерде, сіз тапқан ақшаңыз сізге негізгі мұқтаждықтарды қанағаттандыру үшін 80% жетеді. 20%-ға дейін сіз можете что? Вот кеше күлдік, әріптесім. Я раньше, когда получал доход, 20% откладывал. Сейчас я откладываю 10%. Почему здесь? Да, почему? Потому что я женился, расходов стало больше. Но суть в том, что я все равно, у меня вот это правило 10% откладывать сохранилось. Понимаете? Одет. Но я вам скажу больше. Вот эти 10%, которые я получаю от жены, они в разы больше тех 10%. Так что это хорошие инвестиции, скажу так, да, в этом плане. Но суть в том, что 10% мы можем смело откладывать. 100 тысяч тенге зарабатываете, 2000 тенге вас же не спасут. Никак же не спасут.
вот сейчас гони какая-то, вот на дочку депозит закидывайте. Там или еще на что-то. Они вас уже никак не спасут. Солай ғой. Один раз сам... Например, оны жинауында ше, мысалы, депозиттан басқа қалай несі бар? Ну, смотрите. Ну, лучше, если... Сейчас лучше все-таки на депозите собирать. Депозит... Вам нельзя? Да, ну тогда... Да, я понял. Ну тогда дома у меня в свое время были эти. Копилка, да, копилка в валюте. Кстати, вот закон, смотрите, в валюте храните. Вот еще старайтесь, если... Валюта-то как, насколько не надо? Вот смотрите, очень просто. Надо делать какое-то соотношение, закон, как сказать, закон самосохранения. Вы обратите, диверсификация болу керек, әртараптандыру міндетті. Храните сиятельство в этом. Да, как минимум храните в 3 валютах. В 3 валютах. Смотрите, почему? Вот вы в долларах храните. Вот я один месяц я покупаю доллар, $100, один месяц я покупаю 100 евро, а один месяц я в тенге кэш снимаю. И вот так вот я каждый... Доход, когда больше, я там $200 покупаю. Ну, каждый месяц я меняю. Почему? Потому что тенге, доллар, евро. Сіздер байқаңыздар, да? Когда доллар падает, на екеуі не істейді? Өседі. Мынау түскен кезде на екеуі не істейді? Өседі. Мынау түскен кезде на екеуі көтеріледі. То есть здесь нужно варьировать. Какую-то часть доллара, какую-то часть валют. Тогда вы, по крайней мере, если бірдеңке түссе, по крайней мере, опять же, стоимость денег мы все равно сохраним. Доллар с евро, они всегда как Ну, это закон. Закон, то есть вот так вот. Егер біреу түссе, поэтому рекомендую. Можете там выбрать любую, там, юань можете выбрать, фунт выбрать, но в 3 валютах. Почему еще... это правило, закон 3. Так что, вот вариант, смотрите, просто храните, просто в валюте. Можете вложиться куда-нибудь, там, не знаю, в долю куда-нибудь. Ну, если у вас есть какой-то капитал, который можете вложиться. Вот, да. Вот. Миллион тенге түсті да? Ага. Қарсы сұрайды, қарсы сұраса береді. Остаток. Остаток. 6300. Ну вот, хорошо живете, что могу сказать? Каждый день по миллиону тратите. История. Что там? Корейка. Потратить можно и 100 миллионов в день. Да. Насколько эффективно? Если вы покупаете семена. Ну это же инвестиция. Ну вот. Вот, видите? Автомобиль покупаете. Смотрите, у вас нестабильная стабильность. У вас стабильная нестабильность. У нас то же самое. Вот у Гани, у меня, у нас то же самое. У нас сезонный бизнес, вот в Минде, тренерство. Мы зарабатываем только с марта по декабрь. Ющай, у нас отпуск, по большому счету, согласись, Гани же. Ющай, у меня отпуск, это вот сегодня случайно там или что. Это мертвый сезон. Я, например, я вам честно скажу, Ющай, я живу, как и вы, на то, что я заработал в том году. Я распределяю. Я заранее уже понимаю, что мне Ющай удержа там он босс. Вот эти 3 месяца, и там мне надо, у меня постоянные расходы в месяц, там 300 тысяч тенге. Я уже начинаю с марта месяца копить эти 900 тысяч тенге. Потому что 900 мың тенге саған бір күнде түспейді. Миллион түседі. Ну, в целом. Вот. Почему еще очень важно в долгую планировать? Ладно, покажу сейчас. Ой. Пример. Да? Да, это, смотрите, планировать надо. Вот это тот же самый миллион.
Вот менде вот реальный пример был. Я не буду говорить, сколько я заработал, но они мне 3 месяца не платили. Потому что мемлекеттен пока бюджет түседі, пока распределение, бізде сондай енді жұмыс. И когда мне поступила там хорошая сумма, не буду говорить, короче, да, нормально. Я тоже распределил, открыл 4 депозита и каждый поделил. И сейчас по каждый депозит отдельно. Там, квартира, анау. То есть расходы. И у меня сейчас на Каспи там где-то там 30 тысяч тенге, например. Я на них как бы стараюсь. Есть 4 депозита, там такая сумма. Но я живу на 30 тысяч тенге. Хочу я, не хочу. Потому что эти деньги уже что? Я знаю, сколько я в месяц трачу. Я вот в месяц закладываю на один этот Каспи Голд. Я закидываю там 400 тысяч тенге. И все, на 400 тысяч тенге как хочу, так и выживаю. Да. Можно типа несколько депозитов? Да. Бесплатно? Да. Единственное, что у тебя там должен быть 1000 тенге на счету. Минимум. Минимум на счету 1000 тенге должен. Вот у меня 4 депозита сейчас. Там, не буду говорить, там доченька один называется, там еще. Там с 14 лет, по-моему, или с 12. Сейчас уже... Да? Ну вот сейчас. Раньше было, вот хорошая идея. Я вот то, что тебе вчера Гани говорил же. Вот. Но это опасно. У меня дочь с деньги. Это не опасно, он сам выбирает. Или пойти купить чупа-чупсы, он говорит, нет, я лучше буду копить. Нет, здесь другое. Ну, вообще, вы правы. Я на самом деле... Это в плане ответственности и планирования и так далее. Я, кстати, Идем в магазин, он говорит, не надо, не покупай мне эту шоколадку. Кстати, вот, Дай мне эти деньги, я собираю. очень хороший пример я услышал от одного финансиста, как научить детей управлять деньгами. Да? Бізде көбінесе біз не істейміз? Бала бірдеңке сұраса, біз барып алып береміз. А вы не покупайте ему, вы просто ему деньги дайте. И иди, хочешь купи, а ты деньги можешь еще на это потратить. И тогда может вероятность, что он без девушки уже не будет брать. Риск падает. Но сіздерге жақындау, біздің қазақтарға құмыра әдісі, не мұсылман, восточный, да? Қажет нәрсе, здесь просто, знаете, сыйлыққа арналған бюджет. Тойға, біздің тойға 5% откладывать на тойға. Как будто для нас сделали. Инструмент 6 кувшинов. Такой восточный вариант. Ну, здесь опять 55% мы тратим. Восточный, по-моему. На той мало. Здесь силка, что там, наоборот, 55-90. Ну, это уже индивидуально, вы можете поменять сами. Здесь, видите, ну, уже сами решайте. Но если вы обратите внимание, очень важный момент, ойын-сауыққа почти у всех есть 10% на развлечения, на отдых, досуг. Это очень тоже важно, чтобы мы умели отдыхать и так далее. Да? Вот жинак, да, вот везде жинак. Во всех, если будете читать литературу, 10% рекомендуют. Так, 20... Сейчас кофе-брейк через 20 минут. Давайте этот. Вот помните, Нахшангзды Зик? Вы же помните, сколько денег через ваши руки прошло? Помним? Давайте их искать. Поищем эти деньги. Сдик. Может, не совсем печально. Ну, ты можешь не считать, это же выбор, я же никого не заставляю. Смотрите, давайте сделаем с вами баланс. Да? Актив-пассив білеміз ғой, да? Активы, да? Активтер, қараңыздар, міндеттер, да? Бұл сіздің иелік нәрсе, банкте депозиттік, зергерлік бөлімдер. В общем, былай істеңіз. Мынандай кесте сызыңыз. Да? 4 бағанасы бар. Это ваш будет баланс. Здесь активы. Как раз за 20 минут посчитаем. Актив. Здесь актив. Здесь пассив. Ой, здесь актив, сумма. Здесь пассив, сумма.
Сейчас мы кішкене қатты айтып қойсам ренжімеңіз, но сейчас именно с точки зрения финансиста сіздің бағаңызды анықтаймыз. Сколько вы сегодня в виде денег из себя представляете, посчитаем. Екіншісі мына жерде пассив, сумма. А вот, давайте. Вот смотрите. Вот, қараңыздар. Мынау активтер болады. Мына жаққа атыңыз кім? Бақытжан, вот, не. Диагностика жасаймыз. Активтер, пассивтер. Аты, құны, аты, құны. Мынау қазір мысал. Пока осыны толтыңыз, мысалды көрсетем. Мысал кет. Сізіңіз бағы? Күшті. Понятно, да вам, Светлана? Отлично. Все, движемся дальше. Начертили? Сізіңіз ба? Сізіңіз ба? Не, керек ол да. Но это потом посчитаем. Не? Потом в конце посчитаем, соңында есептейміз. Енді қараңыз. Сюда пишем ваши активы. Что у вас? Именно, қараңыз. Что на ваше имя. Егер сіз отбасыңызда болса, мы пишем его стоимость, но только нарықтық бағасын 50%. Потому что 50% это доля вашей супруги или супруга по закону. Да? То есть пишем вашу, то есть это если у вас есть квартира, машина, может акции. Егер жоқ болса, онда пропускаем. Да? Депозит. Сюда сізге қарыздар, то есть тех, кто мы уверен, что он нам точно вернет. Если он вам не вернет, их не пишем. Да? Вообще деньги в долг давать можно? Да. И сюда наличку пишем. Пассивте? Нет. Если мал не можешь. Малдың бағасын знаете, сколько примерно? Мал сюда пишите. Мал. Это актив. Мал. Вот жыл қылыңыз бар. Мал деп жазсаңыз. Примерно қазір вот срочно демеу сату керек болса дереу. Соның сомасын жазасыз. Техника, да. Вот у вас техника будет. Там, да? Что на ваше имя? Именно на ваше имя. Производственные здания. Да, но это вот недвижка. Это просто... Я возвращаюсь к нашему Мақсату. Это картина Мақсата. Помним, мы считали? Вот Мақсатта квартирасы бар, но она в ипотеке. Да? Мысалға. Да? У него, он бағасы 10 миллион, то есть 20 миллион, но он женатый, стоит 10 миллионов, и ипотека на его имя еще осталось 7 миллионов. Мына жерде несиеңіз болса, не айлық төлеміңіз, а общая сумма, общий остаток. Пишем. Понятно? Дәке? Жоқ, сіздің атыңызда ма үй? Но сіз жолдасыңыз бар ғой? Да, 50%. Егер бірдеңке түсінікті емес болса, сұраңыз. Ау? Көлік, что? Нет, общий остаток. Общий остаток. Айлық төлем емес, жалпы қалдық. Сколько осталось по общему платежу? То есть у меня есть квартира, которая стоит 10 миллионов, я еще 7 миллионов должна за нее выплатить ипотеку, да? Ну это, нет, это вот это, да. Ну, жалпы примерно, там до копейки не обязательно, примерно. Вот қазір сатсаңыз қаншаға өтетін еді? Мысалы, дәл қазір сатсаңыз қаншаға өтетін еді? Түстен кейін, үзілістен кейін вообще у вас такой будет мозг еще хуже. Взрыв. Жоқ, банктегі счет, банктегі ақша. Ну, банкте ақша бар ма сізде? Вот на Каспи же деньги есть какие-то? А? Итогын мынаның бәрін қосасыз.
мынаны қосасыз, содан кейін мынаны мынадан алып тастайсыз, это вот ваше... Сколько вы стоите в денежном эквиваленте? Что такое несье? Кредит. Если есть кредит. Я сюда внес возможные варианты. У меня были, когда вообще пассивов нет. Ну, обязательств никаких нету. Такие... Пассивов еще может быть заначка, вот те $100. Ну, это вот наличка. Наличка. Это вот наличка. Валюта там и так далее. Наличка. Ну, нету. Нет. А жене? Вслух об этом не говорят, скажи мне где-то. Что вы так сказали, делите напополам? Но это не я, это закон делит пополам. Я ничего себя не даю. Да, у вас здесь, если у вас вышел плюс, это уже хорошо. Теперь вот этот ваш плюс сравните с вашей, помните, мы считали месяц умножить на средний доход. Сколько там сумма была? Насколько они близки? Ханча, жахын, мнаумин, ханча. И вы уже поймете, по каким принципам вы работали. Смогли ли сохранить часть денег или нет? Или у вас больше стало даже? Потому что у меня были слушатели, у которых, наоборот, даже стало больше, чем они заработали за свою жизнь. За счет того, что в свое время выгодно купили недвижку. Она же в цене поднялась. А были, наоборот, у которых за счет того, что тауп, жумсау, в итоге минус вышел даже, к сожалению. Это, короче, все от того, как мы обращаемся с деньгами, да, по идее. Конечно. Короче, да. Допустим, полгода у тебя идет доход. Угу. Вторые полгода ты живешь на этот доход. Да. Поэтому надо целый год планировать. Поэтому год. А вообще я говорю 10-15 лет. Ставить цели, а минимум год планировать обязательно. Годовой бюджет планировать обязательно. Для этого я вам говорю, поделюсь, скину шаблоны, таблицы. Вот Ганим, включи чат, я вам скину. Ради интереса скину вам тест, поприкалывайтесь. Потом этот, может, еще раз просмотреть урок на ютубе, вот этот, когда опоздали же, вначале там еще дофига что добавили. Все? Посчитали, как? Есть? Наган жахымба? Что-то сохранить получилось? Да? Ну, хорошо. А насколько разница это и с тем, что вы заработали? Большая разница? Вот там 66 миллион, да, у вас было? И сколько у вас, капитал, если не секрет, Маке? Кептурма? Где? Вот 63. И вот вы, хорошо, значит, вы, по крайней мере, вы в плане того, что вы смогли сохранить деньги. Не преувеличили, но сохранили. Не потратили, это уже большой плюс. Очень большой плюс. 20% это норм, да? Ну, это не то, что сохранить, это правильные инвестиции больше. То, что ты сохранял, эффективно инвестировал. И это позволило тебе сохранить ту сумму, которую день. Я говорю, очень многие, ну вот смотрите, у нас Медет сколько он там, 29 миллионов же примерно заработал, а у него сейчас 6. Вот, ну, из-за того, что неэффективно управлял, сколько там, 21 миллион в туалет ушел. То есть, да, примерно вот так вот звучит. Ну, не то, что он кайфовал, как любит у нас, шучу. Ну, то есть, неэффективно. Может, на обучение. Но здесь есть еще затраты, которые окупятся потом. Например, вы можете вложить в образование детей, правильно? Ну, знаете, образование детей это такой, не факт, что ты от них пользу получишь. Где гарантия, что дети тебе завтра вернут эти деньги? Это тоже рисковые активы. Я сейчас, смотрите, у меня просьба, я буду говорить с точки зрения финансов. Как человек я вас понимаю. Как родитель, я понимаю, но с точки зрения именно финансиста, это не факт, что я вложился в ребенка, и на это мне будет отдача. С точки зрения денег именно, потоков. Здоровье, да, то есть мы говорили про курение. Вы тратите деньги на сигареты, вы тратите это сейчас на свое удовольствие. Вы не задумываетесь о том, что в будущем, возможно, это приведет к тому, что вам нужно будет очень много потратить на свое здоровье, на лечение, да. Ну, это уже планировано, это уже как-то такое. Вот примерно формула, как управляет среднестатистический и как богатый человек. Да?
Непонятно? Плохо видно? Это, наверное, свеч. Ну, жалпы қараңыз. Бай адамдар табыс түседі, шығындары аз. Көбісінде орташа класс табыс түседі, шығындар тең. Потом они вкладывают плохие активы, жаман активтер. Вот есть понятие жақсы актив, жаман актив. Хороший, полезный и вредный актив. Как вы считаете, вот машина это хороший актив или плохой актив? Нет, это сплошные затраты. Если я на ней таксую, это хороший актив. Если я на ней... Средства передвижения, Вы на нем зарабатываете? Тогда это плохое. Вы платите здесь за удовольствие. Сам по себе как актив, он... Кроме удовольствия, как на поле если машина не будет, пешком не пойдешь на поле. Значит, вы зарабатываете. Значит, вы зарабатываете. Вот, например, у меня в городе нету машины. Потому что для меня машина это плохой актив. Для вас? Но смотрите, с другой стороны, создан дом. Ваш дом это хороший актив или плохой актив? Конечно, хороший. С точки зрения чувства безопасности и так далее, это хороший актив. С точки зрения финансов, это плохой актив. Потому что он у вас только шығын. Ремонт делаем. Подождите, я вам говорю с точки зрения финансов сейчас. С точки зрения финансов, именно дом. Дом, который вы сдаете в аренду, это хороший актив, потому что вы на нем что-то, доход получаете. Факт, вы можете пустить квартирантов на год, получить от них деньги, а потом потратить в 3 раза больше на ремонт. Светлана, это уже мы говорим с вами про риски. Я говорю именно с точки зрения инструмента, с точки зрения финансиста, да? Вот дом, который, вот у меня есть дом, который жил, он по сути плохой актив, потому что я на него все время трачусь. Вы живете в нем, вы тратите на аренду квартиры. Я вам говорю с точки зрения жизнеспособности, да, а с точки зрения... Это работает. Например, в Алмате может быть дешевле снимать квартиру. Вот. А где-то в поселке может быть... По-другому. Деньги, расход, приход. Ну понятно, если у вас не будет дома, вам нужно будет в аренду где-то брать дом и жить в нем, правильно? Вам у вас жизни нет. Здесь уже выбирать, как вам сказать, вот, я знаю очень много знакомых, которые сами живут в аренде, а свое жилье сдают в аренду. В Алмате. В Алмате, да. Очень, я вот не знаю, читал кейсы, россияне так делают. В Москве сдают квартиру, сами живут в Таиланде. Потому что там жить дешевле, месячный доход. Но это уже вопрос управления инвестициями и так далее. Вот. Но в целом актив, хороший актив, когда ты на нем зарабатываешь. Он тебе приносит доход. Мертвый актив это когда у тебя вроде бы есть, но ты платишь расход. Вот если быть вкратце. Да?